6-шы дәрісіміз тақырыбы жазықтағы декартты координаталар жүйесін түрлендіру. Дәрісіміз бойынша қарастырылатын сұрақтарымыз координаталар жүйесін параллель көшіру, бұрышқа айналдыру, координаталар басын көшіру, полярлық, цилиндрлік және сфералық координаталар жүйесі, поляр және декарт координаталар жүйелері арасындағы байланыс. Белгілі бір жазықтыққа сәйкес осьтерінің бағыттары бірдей, ал О және О штрих координаталар бас нүктелер әртүрлі болатын. О, Х, Y және О, Б штрих, Х штрих, Y штрих тік бұрышты координаталар жүйесі берілсін. Бұнда жаңа деп аталатын О, Б, Х, Y бір координаталар жүйесі және ескі деп аталатын О, Х, Y координаталар жүйесі параллель көшіру арқылы алынады. Яғни, бұл жердегі ескі O, X, Y координаталар жүйесінің бас нүктесін оны O штрих деген нүктеге ауыстырады, ал X осі X осіне Y штрих осі параллель, ал Y штрих осі Y штрих Y осіне параллель орналасады. Міне осындай жүйеде алынған екінші координаталар жүйесін мына бұрынғы координаталар жүйесінен параллель көшу арқылы орын аламыз деп айтамыз. Бұл жағдайда жаңа координаталар жүйесінің нүктесін анықтау үшін мына формулалар қолданылады. X штрих, яғни жаңа координаталар жүйесіндегі нүктені алу үшін ол тең болады X минус A-ға, Y штрих табылған кезде Y минус B-ға тең. Ал енді ескі координаталар жүйесін алу үшін жаңа координаталар жүйесі бойынша онда x тең болады x штрих қосылған a, y тең болады y штрих қосылған b. Яғни a b деп отырамыз, мынандай бір o нүктесі сол a b нүктесіне ауысып кетеді және мына координаталар жүйесі параллель орналасады. Бұл бірінші параллель көшу. Екінші түрлендіруіміз бұл координаталар жүйесін бұрышқа бұру. Бір нүктеден шығатын, бірақ бағыттары әр түрлі болатын O, X, Y және O штрих, Y штрих, X штрих тік бұрышты координаталар жүйесі берілсін. O, X осі O, X штрих осімен альфа бұрышына бұрылады. Яғни мынау O бұрышы қалады, яғни координаталар басы қалады. Бірақ мынау осіміз, X осіміз қандай да болмасын бұрышқа бұрылды. Мінекей мынандай бір бұрышқа бұрылды. Және есесіне екінші Y осі да сондай бұрышқа бұрылады. Сонда бұл кезде алынған O, X, Y жаңа координаталар жүйесі ескі O, X, Y координаталар жүйесінен координата бас нүктелері ортақ, бірақ осьтері альфа бұрышына бұрылды деп алынады. Мұндағы жаңа координаталар жүйесін алған кездегі нүктені анықтау үшін мына келесі формулаларды қолданамыз. Яғни ескі координаталар жүйесін анықтаған кезде x тең болады r, мынау берілген кесіндінің ұзындығы, ал косинус фиде отырғанымыз мына берілген бұрышқа бұрылғандағы бұрышты көбейту арқылы ескі координаталар жүйесіндегі нүктені қайталамыз, ал y нүктесін r синус фи арқылы аламыз. Енді жаңа координаталар жүйесіндегі нүктені анықтау үшін x штрих r косинус тетті, мынау екінші бұрышты аламыз. Косинус тетті, x-ін r синус тетті арқылы аламыз. Сол кездегі мынандай жүйе арқылы жаңа ескі координаталар жүйесіндегі мынау нүктені алуымызға болады. X тең болады x штрих косинус альфа минус y штрих синус альфа. Ал y координат тасын алған кезде x штрих синус альфа плюс y штрих косинус альфа деп екі нүктені анықтап алуымызға болады. Бұл формулалардағы m нүктесінің ескі координаталарын жаңа координаталар арқылы өрнектеу формуласы деп аталады. Және бұл жердегі фиіміз альфа мен теттаның қосындысы болғандықтан мына келесі өрнегімізді аламыз. X тең болады r косинус тетта қосылған альфа тең болады r
Бұнды жерде косинустың аргументтерінің косинусының формуласын арқылы түрлендіретін болсақ, тетта мен альфаның екі аргументтің. Сонда формула арқылы түрлендіру кезінде келестеу өзгереді. R косинус тетта косинус альфа минус синус тетта синус альфа. Яны косинустың аргументтерінің косинусының формуласы. Енді орнына қойған кезде x штрих косинус альфа минус y синус альфаны береді. Екінші y-мізді солай, фи деп отырған бұрышымыз тетта мен альфаның қосынысынан тұрады. Яғни синус, бұл жерден синустың аргументтерінің қосынысын формуласын аламыз. Сол кезде ашқан кезде r. Синус тетта косинус альфа қосу косинус тетта синус альфаны береді. Және тең болады x' синус альфа плюс y' косинус альфа. Теттамыз неге бірті беріп тұр бұл жерде. Ары қарай, енді координаталар жүйесін параллельде бұрышқа айналдыру арқылда қатар орындауға болады. Яғни координаталар жүйесінің параллель көшіріп, және альфа бұрышына бұрғандағы кез келген M нүктесінің координаталары мынадай төмендегідей болады. X тең болады x' косинус альфа минус y' синус альфа плюс а, y тең болады x' синус альфа косу y' косинус альфа плюс б. Бұл формула кез келген m нүктесінің ескі координаталарын жаңа координаталар арқылы белгілеу болып табылады. Мұнда m нүктесінің жаңа координаталарын ескі координаталарында өрнектеуге болады. Математикада декарттық координаталар жүйесінен қатар бірнеше басқа да координаталар жүйесі бар. Соның бірі поляр координаталар жүйесі. Поляр координаталар жүйесін анықтау үшін афиндік, яғни қиғаш, және оның дербес жағдайы тік бұрышты координаталар жүйесін қандай да болмасын бағдарланған альфа жазықтығында бір нөл нүктесінен өтетін сәуле, яғни поляр деп аталатын сәуле беріледі, ал бұл жердегі нөл нүктесі полюс деп аталады. Осы поляр, полюс және поляр арқылы берілетін координаталар жүйесін поляр координаталар жүйесі деп атаймыз. Бұндағы берілген нүктелердің координаталарын анықтау үшін бізге екі элемент қажет. Яғни осы нүктенің полярдаға дейінгі қашықтықта жатқан кесіндісі, және ол полярдан қандай бұрышқа бұрылғандағы бұрышы беріледі. Яғни мына жерде M нүктесі берілген, оның мына P кесіндісі, полюстен M-ге дейінгі кесінді, ал мына бұрыш полярдан осы кесіндіге дейінгі бұрыш. Сонда бұның координаталар X координатасын анықтаған кезде сол кесіндіні бұрыштың косинусына көбейтеміз, ал y координатасын анықтаған кезде сол кесіндіні бұрыштың синусына көбейтеміз. Керісінше енді бұл декарт координаталар жүйесінде берілген нүктені поляр координаталар жүйесіне ауыстыру үшін мына формуланы қолданамыз. Яғни кесіндіні анықтаған кезде x, y координаталарының квадраттарының қосындысын түбір астында аламыз, ал арасындағы бұрышты анықтау үшін y-тің x-ке қатынасының тангенсін аламыз. Сол кездегі бізге полярдан декарттық координаталар жүйесіне ауысамыз. Ал мынада поляр координаталар жүйесінен декартқа ауысып тұрмыз керісінше. Бұл поляр координаталар жүйесімен қатар бізде цилиндрлік координаталар жүйесі бар. Кеңістікте цилиндрлік координаталар жүйесі пи жазықтығында қандай да болмасын о нүктесін және одан шығатын ox сәулесін таңдап алайық. Пи жазықтығы перпендикуляр о нүктесі арқылы өтетін және oz осын қарастырамыз. M кеңістіктің кез келген нүктесі, ал n деп отырғанымыз осы нүктенің жазықтықтағы проекциясы. Бұл жердегі проекция x, o, y жазықтығына түсірілген проекциясы. Анықтама M нүктесінің цилиндрлік координаталары деп, ρ, φ, z үш саны аталады.
Мұндағы ро фи деп отырғамыз n нүктесінің пи жазықтығындағы о полюске және ox полярлық өске қатысты полярлық координаталары, ал z саны ом кесіндісінің шамасы. Сонымен белгіленуі m ро фи z болып белгіленеді. Мұндағы x, y, z координаталарын анықтаған кезде x деп отырғамыз ро косинус фи, яғни роны сол бұрыштың косинусына көбейткенге тең, y-гіміз ро синус фи, яғни берілген кесіндіні бұрыштың синусына көбейткенге тең, және z осы z қалпында қалады. Яғни бұл z осын айналған кездегі цилиндрлік координаталар жүйесін анықтаймыз. Бұл цилиндрлік координаталар жүйесімен қатар бізде сфералық координаталар жүйесі бар. Сфералық, яғни кеңістікте сфералық координаталар жүйесін енгізу үшін ортақ бас нүктесі бар, өзара перпендикуляр OX, OY және OZ осьтерін қарастырамыз. Кеңістіктің кез келген нүктесі, N соның OX, Y жазықтығындағы проекциясы, ро деп отырғамыз OM полярдан полюстен нүктеге дейінгі қашықтық, және тетта деп отырғанымыз осы қашықтық пен OX, Y, Z арасындағы бұрыш. Фи OX осын ON сәулесімен беттескен дейінгі шыққан бұрыш болып табылады. Фи және тетта ендік және бойлық деп аталады. М нүктесінің сфералық координаталары деп ро, фи және тетта сандарын аламыз. Яғни бұл жердегі ро деп отырғанымыз 0 мен плюс шекстік арасында өзгеріп отырса, фи бұрышы 0 мен 2 пи арасында өзгеріп отырады, яғни 0 мен 360 градуста. Және бұлардың координаталарын анықтаған кезде екі формуланы қолданамыз. X координатасын анықтау үшін ро синус тетта косинус фи, Y-гіміз ро синус тетта синус фи арқылы анықтаймыз. Ал Z-іміз ро косинус тетта. Бұл сфералық және декарттық координаталар жүйесіне арқылы бір-біріне көшу формулалары. Поляр және декарттық координаталар арасында байланысты орнатқан кезде олардың жаңағы бір-бірінен өту формуларын қолданамыз. Яғни кейбір геометрияда кейбір қисықтар поляр координаталар жүйесінде беріледі. Мысалға Архимед спиралі, логарифм спиралі, Паскаль улиткасы деген сияқты. Бұл сол кездерде мына поляр координаталар жүйесінде берілген қисықтарды декарттық координаталар жүйесіне ауыстыру үшін осы формулалар рет-ретімен қолдануымызға болады. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.